Сізден қарыз сұрайтын адамдар көп болса, оның ең бірінші себебі сіз өзіңізден ақша аяйсыз деген сөз. Армысыздар достар, YouTube каналыма қош келіпсіздер. Сіздермен әдеттегенше Әди Аралбай. Сіздермен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Бұл видеоны соңына дейін қарауға кеңес берем, себебі дәл осы видео арқылы сіз көптеген сұрақтарға өзіңізге жауап табатын боласыз. Бұл тек қана қарызға байланысты емес, сонымен қатар ақша заңы туралы көптеген пайдалы ақпараттар айтылатын болады. Ал мен сіздерден сұрайтын бір нәрсе, ол егер видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, өз ойларыңызды тастап кетсеңіздер болады. Сонымен қатар каналыма әлі жазылмаған болсаңыздар, жазылып қойыңыздар. Ал мен бүгінгі тақырыпты бастаймын. Басында айтып өткенде, егер сізден көп адамдар қарыз сұраса, яғни сіз өзіңізден ақша аяйсыз дедім. Екінші себебі, егер сізден қарыз алып адамдар қайтармай жүрсе, оның да себебі дәл сол. Яғни сіз келген ақшаны өзіңізге емес, басқа затқа, басқа мақсаттарға, басқа нәрселерге жаратып тастайсыз. Яғни ақша заңы қандай? Осы туралы бірінші айтатын боламыз. Мысалға, сіз жалақы алдыңыз, немесе пенсия алдыңыз, декрет алдыңыз. Сіз ең әуелі ақша заңы бойынша өзіңізді қуантатын бір зат сатып алуыңыз керек. Яғни сіз ол ақшаны өзіңіз таптыңыз ғой, ол сіздің жеке ақшаңыз, ол бір жолдасыңыз сізге арнап берген ақшаның өзі де жеке болып есептеледі. Осыны міндетті түрде ұмытпаймыз, Яғни сіз алдыңыз, соның 10%-на сіз міндетті түрде өзіңізге бір зат сатып алуыңыз керек. Мейлі сіздің жалақыңыз тіпті өте төмен болса да, тіпті ең төмен 100 мың, 200 мың деп алайық, сондай болғанның өзінде сіз оның 10%-ы бізде қанша теңге болады, яғни 15 мың мен 20 мыңның арасында, зарплатаңызға байланысты. Сол бағаға, сол ақшаға сіз өзіңізді қуантарлық бір зат сатып алуыңыз керек. Неге бұл маңызды? Өйткені адам өзіне бір зат сатып алғанда, оның миында ақша бақталып келеді екен, ақша жақсы екен, ақша мені қуантады екен деген ой пайда болады, Ал егерде ол тапқан ақшасын бірден тек қана азық-түлік, керек заттар, балаларға керек бір заттар, үйге керек заттарды алса, тем более күйеуіне бір зат сатып алса, ол точно дұрыс емес. Ақша потогы күйеуі жағынан да, өзінің жағынан да түсетін болады, Әйелдің ақшасы оны қуанту үшін керек. Міне осы нәрсені біз миымызға құйып алуымыз керек. Күйеудің ақшасы ол бүткіл үйдің қажеттілігі, балалардың қажеттілігі деген сияқты нәрселерді жабатын болсақ, ақшаның, әйелдің тапқан ақшасы көбінесе оны бақытты ету үшін арналады. Неге? Өйткені әйелдің эмоциясы керемет болса, әйелде ақша қатысты блоктар болмаса, еркек өседі, өзі өседі, бала-шаға өседі. Осы өте маңызды нәрсе. Егер де маған 15-20 мың өте көп, менің кредит қарыздарым бар десеңіз, хотя 5 мыңнан бастаңызшы. 5 мың теңгеге өзіңізге бір парикмахерскийге барып келесіз ба, өзіңізге бір армандап жүрген бір кофточкаңызды аласыз ба, бір кошелек сатып аласыз ба, білмеймін, өзіңіз қандай нәрсені алғыңыз келіп тұр, соны алыңыз. Сонда сіздің миыңызда ақша бақыт алып келеді деген эмоция пайда болады. Әйтпесе сіз ақшаны табас, өзіңізге жаратпаған кезде ешқандай ақшаның құндылығы жоқ екен, ақша маған бақыт әкелмейді екен деген ой пайда болады. Сізде одан кейін сізде ақша потогы түседі, немесе қарыз сұрайтын адамдар көбейіп кетеді, немесе жалақыңызды бермей біраз мазасыз боласыз, Жан-жақтан бір ақша блокталып қалады. Және адам өзіне ақша аяған кезде, өзіне эмоция сыйламаған кезде, сол өзіне жаратпаған ақша басқа адамға кетіп қалады. Ол қарыз ретінде, біреу қарыз сұрақ қалады, біреу тағысын осындай нәрселер пайда болады. Бұл неге бұлай болады? Өйткені адам өзінен ақша аяса, әлем не істейді, қандай ақпарат жібереді, саған яғни ақша керек болмаса, керек болып тұрған адамды мен саған жіберейін, сол кезде сен қарыз беріп, өзіңе жаратпаған ақшаны бере саласыз. Адамдар шынымен солай. Мына адамның миында ақша қатысты блоктар өте көп болса, ол қарыз беруге дайын тұрады. Даже ол бейсаналы түрде менен біреу осы ақшаны алып кетсе екен, тезірек мен ол ақшаны бір нәрсеге жұмсап тастасам екен деп, бір болмайтын заттарға жұмсап тастайды.
Енді қараңыздар, сіз 10%-ын өзіңізге арнап бір зат алдыңыз. Енді ары қарай біз не істейміз? Ақшаның екінші заңы бар, яғни ол жинау. Оны жай ғана бірдеңе болып қалады, немесе жұмысымнан айырылып қалсам деген сияқты жаман оймен ақшаны жинауға болмайды. Ақшаны міндетті түрде арнайы бір мақсатқа жинау керек. Сол кезде сіздің келген ақшаңызды ешкім қарыз сұрамайды, ешкім сізден жайдан жай алып алмайды да. Сіз, получается, мысалға машина алғыңыз келеді. Немесе бір брендовый сумка алғыңыз келеді, немесе бір курсқа ақша жинағыңыз келеді. Яғни сіз осындай мақсатпен жалақыңыздың немесе декретіңіздің, пенсияңыздың 10%-ын жинайсыз. Сол кезде сізде уже, мысалға қазір сізде кредит, қарыз деген нәрселер болса, сізде баланс пайда болады. Яғни сіз 10%-ын жинап отырасыз, 10%-ын өзіңізге жаратасыз. Сонда сізде тек қана кредит деп сіз андай полностью мынандай негатив потогына түсіп кетпейсіз да. Сізде уже кішкене тіпті сіз 10%-ын сала алмасаңыз да, бір депозитке даже 2000 теңге, 5000 теңге салып отырыңызшы, сізде уже мына ішіңізде бір тыныштық пайда болады. Бұл өте маңызды екінші заң. Маған онлайн консультацияға көптеген қыздар келген кезде жаңағы жылап, өздерінің проблемаларын айтады, осы кезде айтады да, енді қарыз мәселесіне қатысты. Осындай адамдар қарызымды алды, қайтармады, жұмысымда жалақымды бермей жатыр, немесе жолдасым ақша бермейді деген сияқты әртүрлі проблемаларын айтады да. Былай қарап тұрсаң, оның ойынша проблеманың бәрі сыртқы факторда сияқты да. Яғни бастығында дұрыс емес бір қарым-қатынас сияқты, қарызды алған адам бір дұрыс емес адам сияқты, бір жолдасы дұрыс емес адам сияқты, достары, ата-анасы бәрі кінәлі да, бірақ почему-то біз өзімізден кінәні іздемейміз. Яғни бұл адамның миында бір определенный блоктар болуы мүмкін. Яғни ол өзінің өміріне ақшаның келуін как бы запрет жасайды да. Сондықтан да оның қарызын почему-то ешкім қайтармайды, жалақысын почему-то постоянно ұстап қалады, келіп тұрған ақша непонятно бір жерге кетіп қалады деген сияқты. Сондықтан да алдыңғы уақытта айтылған барлық заңдарды сіз дұрыс қолданатын болсаңыз, өзіңізге тамаша эмоция сыйлай берсеңіз, онда осы проблемалардың барлығы көп жағдайларда шешілетін болады. Бұл видеода айтылған мәселелер бұл тек қана бір кішкентай ғана бөлігі ғана. Сол себептен де осының бәрін мен кішкене бөліктерге бөліп, үнемі осы ақша заңына қатысты көптеген видеолар түсірем. Сондықтан да бұл видеоны қарап тоқтап қалмай, сонымен қатар осының алдында шыққан көптеген өзімнен ақша аяймын деген сияқты видео шықты алдыңғы уақытта. Оның үзіндісін қазір осы видеодан кейін қарай аласыздар. Бір 2 минуттық үзіндісін всегда жаңа видеодан кейін мен қоям, достар. Міндетті түрде қараңыздар. Және келесі видеолардың бәрін қарасаңыздар, сізде пазл пайда болады. Яғни бір видеода барлық сұрақтарға жауап табу қиын. Ол үшін сізге бірнеше соңғы бір 10 видеоның хотя бір 2-ін қарау керек. Сол кезде сізде кішкене осы ақша заңына қатысты, жалпы біздің миымыздағы блоктарға қатысты, және жалпы неге біз үнемі барлық проблемамызды тек сыртқы фактордан іздейміз. Осы сияқты мақсатқа қатысты, арманға қатысты өте көп видеолар бар. Сонымен қатар аффирмация мен медитацияны менің каналымда табуға болады, достар. Сондықтан да жақсылап бір уақытыңыз болған кезде ақтарып видеоларды қарайтын болсаңыздар, біраз сұрақтарыңызға жауап беретін боласыздар. Бұл тегін ақпарат, достар. Сондықтан да тегін ақпаратты қолданып қалу керек міндетті түрде. Сонымен қатар, егер де сізде қазір өзіңіз шеше алмай жатқан бір мәселелер болса, онда мен сіздерді өзімнің офлайн және онлайн консультацияма шақырамын. Егер сіз Алматы қаласында болсаңыз, біз сізбен міндетті түрде кездесіп, бар мәселеңізді шешуге атсалысатын боламыз. Егер де сіз басқа қалада болсаңыз, ол кезде де проблема жоқ. Сіз онлайн консультацияға жазылып, барлық сұрақтарыңызға жауап алатын боласыз. Онлайн консультацияның бір жақсы жері, ол жерде запись сақталады. Сіз эмоцияға берілген кезде көп нәрсені өткізіп алуыңыз мүмкін. Ал ол жерде сіз конспект жасап, ары қарайда қайтадан барлық сұрақтарыңызға жауапты тыңдап шыға аласыз. Онлайн консультация арзандау офлайн консультация қарағанда. Жалпы бұған қатысты сұрақтарыңыз болса, WhatsApp номер менеге жазылған. Сол жерге міндетті түрде жазып, барлық ақпараттарды ала алатын боласыздар. Сонымен қатар электронды кітапшалар бар, ақша заңына, ақша потогына қатысты. Сосын біздің миымыздағы қатып қалған бір стереотиптер, наным, сенімдер, баланың креатив ойын дамыту деген сияқты кітапшалар бар. Олар барлығы электронды WhatsApp номердан сатып ала аласыздар. Бірден жіберіледі, төлем жасалғаннан кейін. Жалпы көптеген пайдалы
ақпараттар бар, кітапшаларда да, консультацияда да. Сондықтан да егер де сізге көмек ұшы келетін болса, міндетті түрде жазыңыздар. Ал мен сіздермен қоштаспаймын, тек қана келесі көріскенше күн жақсы деймін. Көрмеген кезде оның айналасында сондай адамдар көбейіп кетеді. Ол мейлі бастығы болсын, күйеуі болсын, әке-шешесі болсын, ата-енесі болсын, әпкесі болсын, қарындасы, ағасы и так далее кете береді, иә. Яғни бұл жерде біз проблеманы сол кісіден емес, біз өзімізден іздеуіміз керек. А неге менде ондай проблема бар? Неге мен өзімнен ақша аяймын? Неге мен постоянно өзімді екінші орынға қоямын? Яғни ол бала кездегі травмаларынан басталады. Мысалы, сен бір нәрсені бала кезінде қалайсың, бірақ саған постоянно отказ береді, иә. Или сен бір әдемі көйлек сұрадың, бірақ саған айтады, не қыласың? Көйлегің жетпей жатыр ма, анауың жетпей жатыр ма деген сияқты нәрселерді айтқан кезде адам не істейді? Мен оған лайықты емеспін, маған ол зат керек емес деген сияқты нәрселер болады. Немесе дүкеннен элементарно бір кішігірім бірдеңе сұрайды бала, сен постоянно, мен түсінемін, постоянно алып бере алмайсың, мысалы әсіресе тәтті сұраған кезде, бірақ постоянно отказ болатын болса, адамның ішінде бір не болады, пайда болады андай ой.